Анашым, кешке не әзірлейсіз? Соны ойластыру керек, балам. Мен пицца жегім келіп тұр. Пицца дейсің бе? Жарайды, балам. Бүгін сенің қалаған затыңа тапсырыс берейік. Әкеңе хабарласып, жолдан ала келдіңіз деп айтайық. Алақай, рахмет, анашым. Әкем келгенше Дәулет аға мен сөйлесе тұрайым. Дәулет аға, қалыңыз қалай? Жақсымын, Ерсұлтан. Өзіңнің қалың қалай? Жақсымын. Біз қазір пицца жейміз. Ас болсын. Бірақ дәмі тіл үйірер, кей тағамдардың зияны да көбірек болатынын білесің бе? Иә, анам да пиццаны көп жеуге болмайды деп айтады. Өзі дәмді болса, қалай жемейсің? Осы Дәулет ағаның тыйымдары таусылмайды екен деп ойлайтын шығарсың. Дегенмен сендерге тек пайдалы дүниелерді айтып отырғанды жөн көремін. Онда пиццаны неге көп жеуге болмайтынын түсіндіріп беріңізші? Ендеше тыңда, фастфуд сөзі тез дайындалатын тағам дегенді білдіреді. Яғни, пицца, бургер, фри картоптары сынды тағам түрлерін фастфуд деуге болады. Бұндай тағамдарды тез дайындалу үшін оларды қатты қызған майға қуырады, түрлі қоспалар қосады. Сол себепті де фастфудтың ағзаға зияны көбірек. Сонымен қатар, фастфудтың құрамында тұз көп болады, әрі олардың тағамдық құндылығы тым жоғары. Сондықтан фастфудты қорту ағзаға ауырлық етеді. Фастфуд тағамдары дәмді болғанымен, олардың денсаулыққа зиян екенін түсіндіңдер ғой. Сондықтан бұндай тағамдарды көп жемеген абзал. Шамамен айына бір мәрте ғана жеуге кеңес беремін. Тез дайындалатын тағамдарды көп жеу семіздікке алып келеді. Тіпті түрлі асқазан аурулары да пайда болуы мүмкін. Сондықтан ағзаға зиян келтірмейтін пайдалы тағамдар жеуге тырысыңдар. Сонда пайдалы тағамдарға не жатады? Бұл сұрағың орынды. Пайдалы тағамдарға ең алдымен жеміс-жидек, көкөністерді жатқызамыз. Себебі олардың құрамында сендердің ағзаларына қажетті дәрумендердің барлығы бар. Сонымен қатар, ет, балық, сүт өнімдерінде қажетті мөлшерде тұтынып тұру керек. Сүт өнімдерінің құрамында сендердің сүйектерінің қатаюына ықпал ететін кальций бар. Кепкен жемістердің де ағзаға пайдасы мол. Олардан компот, түрлі сусындар жасап ішсеңдер болады. Айтпақшы, газдалған сусындарды көп ішпеңдер. Ондай сусындардың құрамында қант мөлшерден тым көп болады. Ал қантты көп жесеңдер денелеріне өртпе шығуы мүмкін. Оған қоса, қант сүйектің беріктігін азайтады. Демек, тәттіні жеуді де азайту керек. Бірақ мүлдем жеуге болмайды деген сөз емес. Аналарың берген кезде мөлшермен жеп тұрыңдар. Жақсы, Дәулет аға. Енді мен пайдалы тағамдар жеуге тырысамын. Жарайсың, Ерсұлтан. Сау бол. Сау болыңыз. Ерсұлтан, балам пиццаңды ала ғой. Алақай, әкем келді. Дәмді екен. Ас болсын, балам. Енді пиццаны айына бір рет қана жейміз. Келісемін, балам. Қателеспесем, бұл кеңесті саған Дәулет ағаң берді ау, деймін. Иә, Дәулет аға фастфудты көп жемеңдер деп айтқан. Міне, ақыл кірді деген осы. Бұрын кішкентай кезіңде көп тыйымдарға ренжуші едің. Өсе келе бәрін түсініп келе жатырсың. Жарайсың, балам. Балалар, тез дайындалатын фастфуд тағамдарын көп жемеңдер. Дәулет ағаларың айтқандай, ондай тағамдар денсаулыққа зиян. Фастфудтың құрамында май мен тұз көп. Бұндай тағамдарды көп жесеңдер, семіздік ауруына шалдығасыңдар. Фастфудты шамамен айына бір мәрте ғана жеуге болады. Газдалған сусындарды да көп ішпеңдер. Негізінен пайдалы жеміс-жидектерді, кепкен жемістерді көп жеңдер. Сонымен қатар ет, балық, сүт сияқты тағамдардың құрамында да пайдалы дәрумендер көп.